Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен аяулым Көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қанырқызы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Қасым-Жомарт Тоқаев түркі мемлекеттер ұйымының саммитіне қатысты. Келелі кездесуде тараптар қандай келісімге келді, нендей құжаттарға қол қойылды. Өмір Серікбекұлының бейнематериалынан біліңіз. Қазақстанда жыл сайын 200-ден астам есірткі алқабы анықталады. Биылдың өзінде 2,5 мың есірткі сату қылмысы тіркелген. Нашақорлыққа қарсы күресті күшейту үшін ішкі істер министрлігі қандай әдісті қолға алды? Нәтиже нендей болмақ? Бұл туралы мен Тамшат Мұхамеджан сәлден соң айтамын. Алматы мен Қонаев қалалар арасында пойыз қатынайды. Кесте қандай, билеттің құны қанша? Толығырақ мен Жадрау Маржан тарқатамын. Риддердегі жылу электроорталығында істен шыққан қазанды қалпына келтірілді. Қазақстанда келер жылы екінші түркі универсиадасы өтеді. Шара түркі университеттері одағы аясында ұйымдастырылмақ. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев айтты. Түркі мемлекеттері ұйымының саммитінде бас қосқан бірнеше елдің президенттері қандай мәселелерді талқылады? Нендей келісімге келді? Өмір Серікбекұлы тарқатсын. Биылғы бас қосудың басты жаңалығы түркі мемлекеттері ұйымына төрағалық ету міндетінің Өзбекстанға ауысқаны болды. Ал ұйымның бас хатшысы лауазымына Қырғыз Республикасының өкілі Қобанышбек Өмірәлиев тағайындалды. Бұдан өзге бірнеше құжатқа қол қойылды. Енді ретімен айтайын. Бүгінгі жиында түркі мемлекеттері ұйымы саммитінің декларациясы қабылданды. Түркі инвестициялық қорын құру туралы шешім шығарылды. Бұдан өзге тараптар бірнеше келісімге келді. Саммитте сөз сөйлеген Қасым-Жомарт Тоқаев, біз түрк әлемінің ата жұрты ретінде жан-жақты қарым-қатынасты дамытуға айрықша мән береміз деді. Сондықтан ықпалдастығымызды одан әрі нығайтуға және оны жаңа белеске көтеруге мүдделі екенімізді айтты. Мемлекет басшысы халықаралық күн тәртібіндегі мәселелерге қатысты Қазақстанның ұстанымын да жеткізді. Қазақстан барлық елдердің территориялық тұтастығын бір жолата қолдайды және Біріккен Ұлттар ұйымының уставын қатан сақтауды қажет екенін қалайды. Бұл еліміздің негізгі мүддесіне толығымен сай келетін қажетті қағидат. Сондықтан бұл қағидатқа басымдық ретінде баса назар аударамыз. Президенттің сөзінше ұйымның осы бас қосуы аса маңызды. Себебі геосаяси ахуал тұрақсыз кезде мемлекеттер бас қосып бірге жұмыс деген абзал деді. Сонымен қатар ол соңғы 15 жылда Қазақстан көлік логистика саласын дамытуға 35 миллиард доллар қаржы бөлінгенін айтып, транзит көлік коммуникациясының әлеуетін арттыру керектігін жеткізді. Қазіргі алмағайып кезінде транзит көлік коммуникациясының әлеуетін арттыру және оның мүмкіндігін барынша пайдалану аса маңызды. Себебі біздің мемлекеттеріміз батыс пен шығысты, солтүстік пен оңтүстікті тікелей байланыстырады. Бауырлас үш ел арқылы өтетін Транскаспий халықаралық көлік дәлізі соның жарқын мысалы. Саммитте Қасым-Жомарт Тоқаев жасыл экономиканы дамыту аса маңызды деді. Климаттың өзгеруі көптеген жаһандық сын-қатерлер туғызып отырғанын айтқан президент, бұның бүкіл халықаралық қауымдастықты алаңдатып отырған мәселе екенін алға тартты. Сондай-ақ мемлекет басшысы жиында түрк елдерінің рухани дереккөздерін зерделейтін жобаларға ерекше көңіл бөлгеніміз абзал деп сөзін аяқтады. Өмір Серікбекұлы, Нұрлан Өтегенов, Алматы телеарнасы, Астана. Елімізде есірткімен күресудің жаңа әдісі қолданылмақ. Енді құзырлы органдар әуеден барлау арқылы нашақорлығысын өрбітіп отырғандарды анықтайтын болады. Бұл туралы ішкі істер министрлігінің өкілі Бақытжан Әмірханов айтты. Оның сөзінше жыл сайын ел аумағында 200-ден астам есірткі алқабы жойылады екен. Елімізде биыл есірткі қылмысы өршіген, жыл басталғалы 2,5 мыңға жуық дерек анықталыпты. Тек маусым мен қазан аралығында республика бойынша 1275 қылмыс тіркелген. Оның тең жарымы есірткі сату фактісі. 178-і заңсыз сақтау болса, 245 дерек есірткі өсіру. Қарасора жедел профилактикалық шарасы барысында полиция қызметкерлері 9700 тонна есірткі тәркілепті. Жалпы 12,7 тонна есірткі тәркіленді. Нақты түрлеріне келетін болсақ, героин
33 килограмм, апын 68 килограмм, синтетикалық түрлері 507 килограмм, жарты тоннадан астам деген сөз. Гашиш 705 килограмм тәркіленді. Сатушылар есірткі егістерінің орнын жыл сайын ауыстырып отырады, дейді маман. Осылайша өз істерін барынша жасыруды көздеп, айласын асырғысы келеді екен. Жедел іздестіру барысында биыл Қызылорда мен Түркістан облыстар аумағында әуеден барлау жүргізілген. Нәтижесінде есірткі егудің 19 фактысы анықталыпты. Әуегөліктерін 20 рет ұшыру кезінде марихуана сақтаудың 2 фактісі, есірткі егудің 19 фактісі анықталды. Жалпы салмағы 5,5 тонна болатын 10,000-нан астам қарасора бұталары жойылды. Абай облысының Ыржар ауданында да есірткі егуге тырысқан. 105 келі дайын өнім және 2,000-ға жуық қарасора бұталары тәркіленді. 13 адамның 8-і бұрын осыған ұқсас қылмыстар үшін сотталған. Қызылорда облысының тумалары болып шықты. Есірткі саудасы интернетте де қызып тұр. Қазір елде ең көп тараған әдісте осы электрондық төлем жүйелер арқылы жүзеге асырылып отыр, дейді құзырлы орган өкілі. Жыл басталғалы нашақорлықты жарнамалайтын 2000-ға жоқ сайт бұғатталыпты. Әлеуметтік желіде 1,5 мың қолданушының құқығы шектелген. Камжат Мұхамеджан, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы, телеарнасы, Астана. Ал Риддер жылу электр орталығындағы ақау жөнге келтірілді. Нөмірі 6-шы қазандықтағы апат жойылып, бүгін желіге қосылады. Шаһардағы үйлерде температуралық режим біртіндеп қалпына келіп жатыр, деді төтенше жағдай жөндегі штаб өкілдері. Айтуларынша, кәсіпорында ауа температурасы қалыпты деңгейге жеткен. Жылу электр орталығына сондай-ақ 4 цистерна мазут жеткізіліпті. Алматыдағы барахолка қоймасынан шыққан өрт сөндірілді. Сағат 11-лер шамасында АДМ сауда үйінің жанынан тұтанған от айналаны түгел шарпып қаулап жанған. 1,5 мың шаршы метр аумаққа жайылған қызыл жалынды төтеншеліктер 1 сағат 9 минутта ғана сөндірген. Зардап шеккендер жоқ. Өрттің неден шыққаны әлі белгісіз. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары сараптама жұмыстарының басталғанын айтады. Алматыда жарылған жылу құбыры қалпына келтірілді. Бұл туралы энергетика және сумен жабдықтау басқармасының мамандары хабарлады. Жөндеу жұмыстары бүгін түнгі 2-де аяқталған. Қазір апат болған аймақтағы үйлерге, әлеуметтік нысандарға жылу берілді. Мердігер компания ескірген құбырдың жарылуынан бүлінген асфальтты келесі аптада жөндеп бітірмек. Еске салайық, кеше кешке Гоголь мен Шәріпов көшелерінің қиылысында жылу магистралі жарылып, салдарынан 67 нысан жылусыз қалған. Апат болған аймақ 18 маман мен бірнеше техника жұмылған болатын. 11 қарашаға қараған күні сағат 1:50-де Алматы жылу жүйесі бригадасымен диаметрі 400 мм-лік құбыр қалпына келтірілді. Сағат 2:40-та түнгі жылу беріліп, жылу магистралі штатты қызмет жұмыс жасап тұр. Осындай жағдайлар болған жағдайда өздігінше іс-әрекет жасамай Алматы жылу жүйесінің апаттық диспетчерлік қызметіне 378-06-65 номеріне хабарласуларыңызды сұраймыз. Алматылық тәртіп сақшылары көпірге шығып алып, темір жолға секірмек болған әйелді құтқарды. Патрульдік экипаж дер кезінде әрекет етіп, өз-өзіне қол жұмсауға бел бұрған азаматшаны аман алып қалған. Оқиға бүгін түнгі таңғы 7-лер шамасында Жетісу ауданында болыпты. Полиция департаментінің ақпарынша, оның бұл әрекетіне отбасындағы жанжал ықпал етуі мүмкін. Әйелге психологиялық көмек көрсетілді. Алматыда соқтығысқан 2 автобус жүргізушісінің бірі қамауға алынды. Бұл туралы қалалық сот мамандары хабарлады. Оған адам өліміне себепкер деген айып тағылып отыр. Мамандандырылған ауданаралық тергеу сотының мәліметінше жүргізуші тергеу жүргізіліп біткенше, яғни 2 ай қамауда болады. Еске салайық, осыдан 3 күн бұрын Төле би мен Абылай хан көшелерінің қиылысында жолаушылар мінген 2 автобус соқтығысып, бір адам көз жұмған еді. Одан бөлек 21 адам түрлі жарақат алып ауруханаға жеткізілген болатын. Елімізде жаңа салық кодекс әзірленіп жатыр. Алматы қалалық атамекен кәсіпкерлер палатасының директоры келер жылы қабылданатын заңның тиімді тұстары көп, дейді. Құжат әзірлеуші жұмыс тобының құрамына ұлттық палата да кірген. Айтуар Қошмамбетов жаңа заң әсіресе кәсібін енді бастаған жас бизнесмендер үшін үлкен қолдау болмақ деген далға тартты. Өзгерістермен ұлағат арғын таныстырады.
Кәсіпкер Наталья Сидоровичтің қалада жекеменшік оқу орталығы бар. Бастауыш сынып оқушыларына мектептен тыс қосымша сабақ берумен айналысады. Қазір мұнда 5 мұғалім жұмыс істейді. Олардың әрқайсысынан зейнетақы мен медициналық сақтандыру секілді міндетті әлеуметтік төлемдер ай сайынға жалақыларынан алынып отыр. Ал оның мөлшері аз емес дейді Натальяның өзі. Егер салық кодексіне өзгерістер енгізіліп, жаңа заң қабылданса, кәсіпкер жұмысшыларына салықта қазіргі дейін аз төлейді. Мы бизнес маленький. Ай сайын төлейтін салық мөлшерін азайтса, біз үшін үлкен көмек болар еді. Себебі менің қазіргі кәсібім шағын, жұмысшылар да көп емес. Мемлекеттен қолдау болса, мұғалім санын көбейтіп, оқу орталығымды кеңейту де жоспарымда бар. Қазір республика төңірегінде салық кодексі әзірленіп жатыр. Арнайы жұмыс тобының құрамында Атамекен кәсіпкерлер палатасының ұжымы да бар. Айтуларынша, алдағы жылы қабылданатын жаңа заңның тиімді тұстары көп. Енді осы күнге дейін мысалы, айлық 100 мың теңге құрайтын болса, оның 36-37 мыңы салыққа кететін. Ал енді болашақта 100 мың теңгенің 20 мың теңгесі ғана салыққа кетіп, ары қарай оны қалай бөлетіні мемлекет тарапынан өзі шешіледі. Яғни бұл салықтың төмендеуі деген ойдамыз, және бұл өте тиімді, кәсіпкерге де тиімді. Жұмыскерге де тиімді. Сондай-ақ Атамекен кәсіпкерлер палатасы ұсынған бағыт жас бизнесмендердің жұмысын қолдап қана қоймай, еліміздегі көлеңкелі экономиканың жойылуына да септігін тигізбек. Мәселен, қазір кей кәсіп иелері тапқан табысын жасырып, аз салық төлеп отыр. Жаңа салық кодексінде мұндайға жол берілмейді. Шет елдерді алатын болсақ, осындай салық кодекстері 10 жылдап, 20 жылдап өзгермейді. Алайда біздің салық кодексіміз жылына екі рет өзгеріп тұрады. Бұл жұмысқа атсалысып, көп көңіл бөліп, бір жарты жыл ішінде жазып шығу керек деген ойда, яғни кейіннен өзгерістерді енгізудің қажеті жоқ болмайтын бір үлкен жақсы құжат жазу керек. Еліміздегі әрі индустриалды өнеркәсіп орындары мен бизнес иелерінің басым бөлігі Алматыда орналасқан. Сол себепті мегаполис ел экономикасын дамытуда негізгі локомотив. Қалалық Атамекен кәсіпкерлер палатасының мәліметінше, қазір мұнда 296 мың жеке кәсіпкер тіркелген. Оның 90% шағын және орта бизнесті жүргізіп отырса, қалғаны жауапкершілігі шектеулі серіктестерге тиеді. Лағат Арғын, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Алматы мен Қонаев қалалар арасында пойыз қатынайды. Кесте қандай, билеттің құны қанша? Толығырақ мен Жадырау Маржан тарқатамын. Ұлттық нақыштағы скейт-парк, спорт алаңдары мен аллеялар. Биыл Алматыда халық қатысатын бюджет бағдарламасы аясында қанша жоба іске асты. Сәлден соң. Қонаев қаласынан Алматыға қатынайтын пойыз іске қосылды. Дизель отынымен жүретін заманауи темір жол көлігі бүгін бірінші рет жолға шықты. Жоба президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың Алматы облысына жұмыс сапары барысында берген тапсырмасы бойынша жүзеге асырылған. Пойыз күн сайын Қонаевтан таңғы 6-да шығып, Алматы бір станциясынан кері қарай кешкі 7-де жүреді. Ал желтоқсаннан бастап темір жол көлігі Алматы 2 станциясына дейін қатынайтын болады. Жол жүру уақыты 1 сағат 17 минут. Билеттің қанша? Пойыздың алғашқы жолаушыларының бірі болған әріптесім Жадырау Маржан жалғастырсын. Таңғы 6-дан 12 минут кеткенде пойыз Қонаевтан Алматыға бағыт алды. Жол жөнекей ол Байсерке, Жетіген, Алматы бір аялдамаларына тоқтайды. Жаңашылған бағыт әсіресе Алматыға жұмысқа қатынайтын тұрғындар мен студенттер үшін ыңғайлы болмақ. Өйткені барып келу оның қос есептегенде жол ақысына 850 теңге кетеді. Ал автобуспен не жеңіл көлікпен жету үшін бұл аралықтың бір бағытына ғана келіскеніңе қарай 700-ден 1500 теңгеге дейін төлейсіз дейді жұртшылық. Осы пойыз бұрында жақсы болды, негізі осындай пойыз шыққан. Мен өзім Алматы қаласында тұрамын, осы Қапшағай бұрынғы қазір Қонаев қаласында оқимын, студентпін. Арғарды мен осы жаққа шығып такси ұстайтынмын, оған 1000 теңге 1000 жан теңге кетеді. Пойызмен жақсы болды, негізі шыққанда осы пойызмен қатынайғанға. Енді графигі берілсе полный, сонымен дұрыс болатын еді. Қазір біз әңгіме қып келе жатырмыз. Мына газелдер жүреді 700 теңге, таксилер жүреді 1000 теңге, Алматыдан былай қарай 2000 теңге. Мынау енді 450 теңге дейді. Демболь мынадай жақсы жылы орында, жайлы жерде. Мынау Алматыға барып жұмыс істейтін көп адамдар бар Қонаев қаласында. Студенттер бар. Солардың барғанына келгеніне мынау таптырмайтын дүние ғой. Алматы мен Қонаев қалалары арасында қатынайтын пойыз 170 жолаушыға шақталған. Әзірге жолға 2 вагон шығарылыпты. Егер халық арасында сұраныс артса, оның саны да артуы мүмкін. Әкімдік дүйім елдің ыңғайына қараймыз деп отыр.
Алматы облысы әкімдігі іске қосылған жаңа бағытты жыл соңына дейін бақылап көрмек. Жолаушылар легіне қарай кестенді, тіпті аялдамалардың санын өзгертуге дайынбыз дейді. Сұранысқа байланысты вагон санын арттырып, бір мезетте қарама-қарсы бағыт ашуға да болатын айтады. Жайлы пойызда мүмкіндігі шектеулі жандарға да жағдай қарастырылған. Бұл біріншіден ыңғайлы болса, екіншіден тез әрі қауіпсіз, дейді әкімдік өкілдері. Бұл пойыз жаңа 19-шы қазан күні мемлекет басшысының осы Қонаев қаласына келген сапары бойынша тапсырма берілген болатын. Осы пойыздың жүруін қайтадан жандандыру үшін. Сол тапсырманы орындау мақсатында осы бүгін 11-ші қараша күні осы пойызды жүргізу іс-шарасы. Ел президенті өз жолдауында өңірлерді дамыту мемлекеттің басты ұстанымы екенін жиі айтады. Қуатты өңірлер ел дамуының драйвері ұлттық жобасы аймақтық теңсіздік мәселесін шешуге ықпал етеді. Оның негізгі бағыттарының бірі көліктік байланысты дамыту. Алматыда бұл мақсатта бірқатар жобалар қолға алынған. Жадыра Маржан, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Ел президенттігіне үміткерлер сайлау алды бағдарламаларын таныстыруды жалғастырып жатыр. Әр өңірге барып тұрғындармен кездескен олар түрлі күрделі мәселемен жақын танысып, көптің көкейіндегіні тыңдап қайтты. Президенттікке кандидат Қасым Жомарт Тоқаевтың штабы Ақтөбеде кәсіби спортшылармен кездесті. Сайлауалды бағдарламаны түсіндірген олар кейіннен ғалым және оқытушы профессорлардың пікірін тыңдады. Кандидаттың жақтастары еңбек адамдарын да назардан тыс қалдырған жоқ. Сайлаушылармен кездесіп жатырмыз. Кездесуде ең басты осы біздің жаңағы кандидаттарымыздың бағдарламасын айтып, ең бастысы халықтың ешқайсысы қалмай осы сайлауға біз келуіне шақырып жатырмыз. Ал үміткер Мейрам Қажыкен жаңаөзендік мұғалімдердің пікіріне құлақ түрді. Оқытушы мәртебесі, кәсіподақ міндеті мен сыртқы саясат, экономика турасында ой білдірген сайлаушылар кандидатқа осымен 9-шы сенім каскасын табыс етті. Көп мәселе, он түгін жазып алдым, әрине, мен өзім педагог болғаннан кейін білем, түсінемін. Кәсіподақ бар, кәсіподақпен бірге жұмыс істеу керек, жұмыс берушілер бірігу керек. Ол әлеуметтік әріптестіктің осы міне. Екеуі бірігіп, екеулері ортаға мәселені қойып, талқылап, шешім қабылдаса, кез келген мәселені шешуге болады. Ал Қарақат Әбденнің қолдау штабы Елорда мен ел аумағындағы жұмысты пысықтады. Бұған дейін 8 облыстың 13 қаласы мен бірқатар елді мекен жұртымен кездескен кандидат ұсыныстардың ескерілетінін айтты. Кандидаттың ел өңірлеріндегі кездесулері жалғасуда. Сайлауалды штабқа қойылған талап өте жоғары. Ел өңірлерінен көптеген сұрақтар мен ұсыныстар түсіп жатыр. Сайлаушылармен кері байланыс орнатылған. Олардың барлығына білікті мамандар тиісті жауаптарын беріп жатыр. Ауыл партиясының атынан шыққан үміткер Дайрабаевтың штабы агроөнеркәсіп пен елді мекендерді дамытуға көптеп мән беру керегін айтады. Қостанай облысына барып, Заречный ауылының шаруаларымен кездескен штаб өкілдері шаруалардың бірқатар сұрағына жауап берді. Қандай мәселе шешілмей жатыр? Бірінші, жанармай. Ол қымбат деп жатыр. Екінші, міне өзіңіз білесіз, осындай тыңайтқыш қымбаттады. Осы міне енді көп-көп мәселелер я қымбаттап жатыр, а баға құлап жатыр. Неге? Міне шегара. Оппозициялық партияның өкілі Нұрлан Әуесбаев инфрақұрылымы нашар үйлердің жайымен танысты. Елордадағы жатақхана тұрғындарымен кездескен кандидат мұндағы жұмысшылардың еңбекақысы аз дейді. Сайлауалды бағдарламасын таныстырған ол бүгінге дейін елдің жеті аймағын аралап үлгерді. Жатақхананың жағдайы ішінде де өте ауыр және басқа да толып жатқан проблемалар бар. Тұрмыс жағдайы басқа қанағаттандырмайды, сондықтан өткір сұрақтар қойылды. Енді өз кезегінде мен өзіме берілген тиісті сұрақтарға жауап бердім, осы бағытта болды. Ал үміткер Салтанат Тұрсынбекованың штабы қазір 20 өңірде жұмыс істеп тұр. Бұған дейін республиканың жеті аймағын аралап, тұрғындармен кездескен кандидат әр жиында өзінің сайлауалды бағдарламасын таныстырған еді. Ендігіде көпшіліктен түскен ұсыныс сараланып, жиі қойылатын сұрақтар талқыланып жатыр. Кездесулерде 30% уақыттың 30% жаңағы бағдарламаны айтумен түсіндірумен өтеді, қалған 70% енді жаңағы келіп жатқан халықтың проблемаларын тыңдап, олардан кері байланыс алудамыз. Бүгін 20:00-де президенттікке үміткерлер арасында дебат өтеді. Ал қарашаның 20-сында көп күткен маңызды таңдау жасалмақ. Айта кетейік, сайлауға дейінгі бір күн тыныштық күні болып есептеледі. Мадина Оқас, Алматы Ілиясов, Алматы телеарнасы.
Республика президентін сайлауға 6 кандидат тіркелген. Қазір үміткерлердің сайлау алды бағдарламалары таныстырылып жатыр. Ал 20 қарашада ел азаматтары мемлекет басшысын таңдап, келешекті айқындамақ. Алдағы 7 жылға біздің еліміздің болашағына таңдау жасалынады. Яғни біздер бүгінгі таңда көріп отқан әрбір кандидаттың өзінің бағдарламасын танысып отырмыз. Сонымен қатар ойлаймын, біздің жас достарымыз, біздің азаматтарымыз сол жексенбі таңмен өзінің сайлау құқығына ие азаматтар өзінің дауысын береді деп есептеймін. Саяси істе жастардың да сауатты болғаны қажет, өйткені бүгінгі жас ертеңгі маман. Ал олардың елісінде белсенділік танытып, жең түре кірісуі мемлекеттің ертең үшін керек. Жастар ұйымының өкілі осылай дейді. Қоғамның көп бөлігі жастар. Сондықтан қоғамның көп бөлігі жастар болғандықтан жастарға артылған міндет пен үміт өте көп. Сондықтан еліміздің ертеңінен үміт күтетін жастар ретінде бұл сайлауға қатысуымыз керек. Өйткені өзгерісті өзімізден бастауымыз керек. Алматыда биыл халық қатысатын бюджет бағдарламасы аясында 237 жоба қаржыландырылды. Осылайша қаланың 8 бірдей ауданында жаңа скверлер мен ойын алаңдары салынып жатыр. Жұмыс жыл соңына дейін аяқталады дейді мамандар. Жоба іске қосылғалы тұрғындардың сұрауымен қалада ұлттық нақыштағы бірегей скейт, воркаут алаңдары, аллеялар және тағы да басқа спорт алаңқайлары жасалған. Алатау ауданындағы бұл алаң өткен жылғана бос жатқан еді. Шөп шалаң өсіп, қараусыз қалған. Ал қазір балалар мен аудан тұрғындарының игілігіне жарап тұр. Халық қатысатын бюджет бағдарламасы аясында ойын алаңдары салынып, айнала толық абаттандырылды. Жақсы салынған көрініп тұр. Балымызбен келіп, серуенде жүрміз мына жерде. Халықтың сұрауымен осындай салына берсе, көбейе берсе, қалада көркейе берсе, халық та риза болады. Алатау ауданы бойынша жергілікті тұрғын тарапынан биыл 176 жобаға өтінім келіп түскен. Аудан жұртының дауыс беру аясында оның 36-сы мақұлданды. Осылайша 1 миллиард 800 мың теңге болатын жоба жүзеге асты. Олардың қатарында аллеялар, воркаут алаңдары және тағы да басқа спорт алаңқайлары бар. Әкімдік өкілдері бағдарлама алдағы жылы да жалғасады деп көпшілікті қуантты. Алдағы 2023 жылға да осы бюджетке қатысу жобасын жалғастыру мақсатында тұрғындардан ұсыныстар түскен, 100-ден аса ұсыныс берілген. Қазіргі таңда анықталып тұрғындардың дауыс беруімен қабылданған 26 жоба анықталып отыр. Ол да осы биылғы салынған жұмыстар сияқты келесі жылда өзінің жалғасын тауып жүргізілетін болады. Қалалық бағдарлама аясында тек жаңадан алаңқайлар мен футбол алаңдарын салу ғана жүргізілмейді. Сондай-ақ біраз жылдан бері жөндеу көрмей, қараусыз қалған аулаларға күрделі жұмыс та жасалады. Аумағы абаттандырылып, жаңаша түрленеді. Бағдарламаның ерекшелігі сол. Кез келген жұмыс басталмас бұрын алдымен әр тұрғынның сұрауы ескеріледі, тілегі тыңдалады. Ұлағат Арғын жақсылық тілеп берген Алматы телеарнасы. Ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығы аясында бүгін Алматыда халықаралық конференция өтті. Ғылыми тәжірибелік жиын түрлі талдаулармен Ахметтану ғылымының өзекті мәселелерін ортаға салды. Конференцияға отандық және алыс жақын шет мемлекеттен 100-ге тарта профессор ғалымдар қатысты. Қазақ тілінде ғана емес, және орыс тілінде жазған біразды дүниесі. Бұрын соңда жұрт көрмеген, оқымаған, білмеген шығармаларын тауып соларды енгіздік. Сосын бұл 12 томдықтың басқа осыған дейін жарық көрген мұраларынан ерекшелігі бұл 12 томдық шығармалар жинағында оның төте жазумен, түпнұсқа төте жазумен еңбектерімен қарама қатар ол бүгінгі кирилл нұсқасына аударылған нұсқасы беріледі. Көпшілік қауымға жол тартқан сүбелі еңбектердің қатарында түрік ғалымының Ахаң турасындағы зерттеу кітабы да бар. Қай еңбек болмасын, Ахметтану ғылымына қосылған зор үлес, дейді мамандар. Ахаңның бүкіл еңбектерінің өзі әлі толық жинақталып біткен жоқ. Сондықтан да Ахаңның шығармаларының текстологиялық зерттеу жасау, оның ішіндегі әлі дағы табылмаған, әлі жарияланбаған еңбектері бар. Мәселен, осы соңғы кездің өзінде Ахаңның Ленинге жазған 3 хаты табылды. Осы 3 хаттың өзінде Ахаңның бүкіл ұлттық ұстанымы, саяси көзқарасы айқын ашық көрінеді.
Белгілі өнер қайраткері режиссер Есмұхан Обаевтың «Бәрі-бәрі есімде» атты жинағы жарық көрді. Көпшілікке туындыны таныстыру Темірбек Жүргенов атындағы академияда өтті. Өнер ордасындағы мерейлі кеш театр өнерінің өзекті мәселелерін талқыға салған конференцияға жалғасты. Есағаңның өмірі ұлағаттылыққа, жақсылыққа, алатын ғибратқа толы, нәрлі, өмірлі, өмірі өте бір адам қызғарлықтай, көрсең өмір сүруге бір арқаңды қоздырып, шабыт шақыратындай, сондай бір жақсы айтулы адам. Сондықтан болса Есағаңға мен шын жүректен амандық тілеймін, денсаулық тілеймін. Елордада емізулі нәрестесімен таксист боп күн көріп жүрген келіншекке халық қаржы жинап берді. Қолына сәбиін алып, жолаушы жеткізіп, нәпақа тапқан әйелдің видеосы көпшілікті бейжай қалдырмады. Қиын жағдайға тап болған келіншектің тағдырына аяушылық білдірген жомарт жандар бірер күн ішінде 1 миллион 700 мың теңге ақша жинап табыстаған. Жалғыз басты ананың қолындағы сәбиінен бөлек 12 жасар ұлы бар екен. Құрметті көрермен, егер маңызды ақпарларыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласуларыңызға болады, сондай-ақ WhatsApp желісі де іске қосыла. Осымен бүгін келіп түскен ақпар легі тәмәм, біз өздеріңізбен қоштасамыз. Амандықта жүздескенше.